Ал Оралда әлеуметтік жағынан аз қамтылған жандарды қолдауға арналған игі істер уақыты атты шара жалғасуда. Осы айлық аясында тірек қимыл жүйесінде ақау бар мүгедектер үшін спорттық киім-кешектер сатып алынып, волейболдың отырып ойнайтын түрінен ашық турнир ұйымдастырылды. Паралимпиада түріне жататын бұл спорт соңғы жылдары жақсы дамып келеді. Команда құрамында 30 шақты ойыншысы бар оралдықтар бірінші ел чемпионатында оң нәтижеге қол жеткізді. Олардың алаңсыз жаттығуы үшін барлық жағдай жасалған. Мүмкіндігі шектеулі жандарды спортқа тарту арқылы өздерін қоғамның толыққанды мүшесі ретінде сезінуіне жағдай жасау біздің басты мақсатымыз, дейді ұйымдастырушылар.